Жасым 50-ден асқан апаң боламын. Менде ішімдегі оқиғамды айтып ақтарғым келеді. Әкем туралы бізді ешкімнен кем қылмай өсірген. Дана әкемнің қартайғанда көрген қорлығы жаныма батып жүр. Әкемді ойласам жүрегім қан жылайды. Бала болдық. Әке-шешем біздерге бақытты балалық шақ сыйлады. Ешкімнен кем қылмай өсірген әке-шешеме өмір бойы бас иіп алғыс айтамын. Анам марқұм інімнен соң бала тумады. Үйде менен кейін інім болды. Екеуміздің арамыз 10 жас. Әкем қара жұмыс жасады. Десе де мені оқытты. Менің қызым ұстаз болады деп жиі айтатын. Сол мамандықты оқып жұмыс жасадым. Ауыл болғасын жас қызға елдің бәрі құда түскіш. Күніге біреуі қолымды сұрап келіп жүрді. Солай ешқайсысын таңдамай жүргенде өзімнен 3 жасқа үлкен ауылдың жігіті алып қашты. Мектеп кезінде сырттай өзім ұнатушы едім. Әріден қалғым келмеген. Бірақ өзіме ұнайтын болғасын қаламын деп шештім. Әйтпесе әкем қуғыншыларға қызым өз еркімен бармаса, ол үйден алып келіңдер деп ескертіпті. Әкемді білемін, мен үшін бәріне даяр жан. Тойым ойдағыдай дүркіреп өтті. Ауылда тұрғасын шет жағасын білемін. Ата-енем өте жақсы адамдар болды. Тек күйеуімнің мінезі нашар екен. Бастапқыда бәрі күшті болған. Үйреніскен соң күйеуімнің мінезі шыға бастады. Менің айлығымды ұстайтын болды. Үндемедім. Ол кезде жүйкеге едім. Ата-енем үшін өзімді ибалы, салмақты ұстауға тырысып жүрдім. Әйтпесе күйеуімнің шаңын қағып алатын менде де мінез баршылық. Тек үлкендерді сыйлап, үйдің берекетін қашырмайын деп өзімді сабырлы ұстадым. Үйдегі ақшаның бәрін күйеуім ұстап, барлығын есептеп, азық-түлікке дейін сол алатын еді. Соны әр айға жеткізу менің міндетім. Қу тіршілікпен уақытта өтіп жатты. Мен 5 балалы болдым. Інім де үйленіп, ол да көп балалы отбасы болды. Қаланың сәнқой қызын алып қор болды. Бала туу мен қаңғып жүргенді ата-ененің алдында орамалсыз шалбармен жүре беретін тексіз келін болды. Барып түгін қалдырмай ұрсайын десем, әке-шешем, ойбай үндеме, өзі біледі, осы үйде жүрсе болғаны. Сенің семьяң бөлек, үйге келсең ештеңе көрмегендей бол, деп талай мәрте аузымды аштырмады. Менде ата-ене бар, бірақ олай ерсі киінбедім, орамалсыз жүрмедім. Сондағы үлкендерді сыйлаған түрім ғой. Күйеуімді қойшы, қабақпен атып үнін өшіре саламын. Бірақ күйеуім сөйлемейді екен деп білгенімді істемедім. Бәріне інім кінәлі. Өз ата-анасын әйелінің алдында жығып берген. Өзі ата-анасын сыйламағасын, келін қайдан сыйласын. Сол інімді бетінен қақпай өсірген әкем әлі күнге дейін өкінеді. Жұмыста жүргенде телефоным безілдеп қоя берді. Келінім екен. Алло әпке, мамаша құлап қалды. Скорыймен қалаға кетті. Қасына барасың ба? Мен үйден шыға алмаймын деп звондады. Анамның құлағанын естіп аяқ-қолым жан кетті. Өзімді әзер қолға алып, такси тауып қаладағы анам жатқан ауруханаға тартып кеттім. Алладан амандығын сұрап жылап келемін. Анам давлениеден құлапты. Сол құлағаннан 3 күн комада жатып, арғы дүниеге біздерді тастап кете барды. Бәрінен де әкеме қиын болды. Өмірдегі тірегі, қанша жыл отасқан жарынан бір сәтте жанынан кетті. Анамды ақтық сапарға шығарып салдық. Қайғы адамды тоздырады деген рас екен. Әкемнің азып кеткенін көріп жылап алдым.
Кемпірі кеткен соң кірленген киім киген, шайды өзі қойып ішіп жүргенін көргенде бөлмеде ұйықтап жатқан келіннің шашынан сүйреп ұра жөнелдім. Ашуланып кеттім. Анам екен осы үйдің боғын тазартып отқан. Мына боқ салақ келін өз ішінен шыққан балаларына да қарамайды. Боғы ботқа болып жатыр. Әкемнің жағдайын білейін деп жұмыстан шыққан бойда үйге соғып едім. Келіннің жұмысын әкем істеп жүр. Немерелерінің үстінің кірі енді адам айтуға ұялады. Келінімнің бөлмесіне кірдім. Үйінің боғы ағып жатқанын, келінім күн батса да ұйқыны соғып жатыр. Ашуланып ұйықтап жатқан жерінен шашынан сүйреп ояттым. Ашуым қысқаны соншалық бір қолыммен сабалап ұрдым. Сен сорлы неге әкемді тірлікке салдың? Үйіңнің боғы анау. Қаңғығаннан басқа қасиетің жоқ, деп айқайлап жатырмын. Сөйтсем бұл сорлы қыдырып келіп жатқан бойы екен. Ішіп алған, есінен енді жия бастағандай, арақтың иісі мөңкіп тұр. Тілін шайнап, менде не шатағың бар, кет үйімнен. Әкеңді қоса әкет, сенің әкең керек еді маған деп қарап тұр. О сорлы, кетсең кет, сен сияқты қатын адам болмайды, деп сүйрелеп бөлмесінен шығарып далаға қудым. Әкем шырпыр болып ортаға түсіп жатыр. Қой деймін қызым, ұят болады, тиіспе, үйіңе қайтшы деп мені қуды. Балалары да біздің ұрыстан жылап шулап кетті. Әкемнің жалынған сөзі үшін ғана тоқтадым. Бұл уақытта інім сыртта жұмыста. Ауылға келгенімен аузы құрғамай ішеді. Сол үшін бұл қатын алқаш күйеуімен жарысып, әкемнің пенсиясы мен балаларының ақшасын алған сайын ішіп-тышып жүреді. Тек өзін ғана ойлайтын тас жүрек. Балаларын аяп, өз балаларының кейде киілмеген жаңа киімдерін әкеп беремін. Үлкені қыз ғой, 6-шы сыныпта оқиды. Анам барда жарқырап жүретін немересі. Енді міне ол да әбіршіп кеткен. Шешесі дұрыс қарамайтыны көрініп тұрады. Сол қызды ешкім түртпектемесін деп, дүкеннен қарызға киімдерін алып беріп жүрдім. Күйеуіме оны бірде айтсам, бірде айтпаймын. Күйеуімде әр нәрсені есептеп қалған бәле ғой. Ертеңіне інім звондап, қатыныма неге тиісесің? Менің отбасымда шаруаң болмасын. Әкеңді баққыш болсаң алып кет үйіңе, деп айқай салды. Кет, өңкей мисыз, еркек емес ессің. Еркек болсаң өзің сияқты алқаш болған қатыныңды түзе. Маған ақыл айтатын сен емес, деп телефон тұтқаны қойып жұмысқа шыққалы жатсам, келінім көгеріп бетінен зәрі шығып үйге келіп жатыр. Мені көріп, сен қатын кешегі кегімді алуға келдім. Кеше мас болып ештеңе істей алмадым, деп менімен жолысқысы келіп тұр. Кет, басымды қатырмай. Әкемнің құжаттарын, киімдері мен пенсия түсетін картасын дайындап қой. Кешке алып кетемін, деп ашуланып айттым. Қорқып кетті, менен емес, пенсиядан айырылып қалатынына. Папа бармайды сенің үйіңе, деп кері бұрылып үйіне қайтты. Кешке әкемді алып кетуге бардым. Келінім 200-ді екен. Ештеңе болмағандай үй жинап, тамақ істеп әкемді отырғызып қойыпты. Әкеме енді менімен бірге тұр. Мен де сенің балаңмын. Киімдерің қайда, жинай берейін деп едім. Әкем еш қайда бармайтынын айтып қарсы болды. Мен әлде қашан бөлек тұрамын. Енемнің қолында кіші келін бар. Өз күшімізбен үй салып кіріп алдық. Әкем намысшыл адам ғой. Үйге қонақ шақырғанда бас сұқпаса, бұлай келіп қонған емес.
Арада жылдар өтті. Келінім баяғы салақтығы мен қаңғуын доғармады. Атасын ол үйден кетпейтінін әлдеқашан біліп алған. Үйі боқ қораға айналғаны қашан. Әкем үшін амалсыз барамын. Әкемнің киімдерін әр апта сайын өзім жуып беремін. Әйтпесе әкемде кір болған жейдесімен көшеде жүре беретін болыпты. Санасыз әйел, қанша рет айтсам да ешқандай нәрсе қонбады. Онысына да көндік. Әкем қазір 80 жасқа келді. Немерелерінің алды үйленіп шөбере сүйіп отыр. Жасы келген сайын ара-тұра бұтына жіберіп қояды екен. Намысшыл әкем ешкімге айтпай іш киімдерін тастап отырады. Мен барған сайын іш киім әперуін айтады. Жақпайтын тамақ жеп, ішім ауырып деп әңгімесінің шет жағасын айтты. Содан түсініп, онысын, одан памперсін алып беріп, қалай кию керек екенін түсіндіріп бердім. Жас бала сияқты қуанып қалды. Әкем өз аяғымен жүріп жүргеніне қуанамын. Десе де, бір күн әкем пұтына жіберіп қойған үшін үйден қуыпты. Сасымай кет, қызыңның үйіне кет, деп есікті іліп алыпты. Күз айы еді. Мектептен келсем, әкем көздері жәудіреп үйге отыр екен. Күйеуімнің шалбарын киіп алған. Әкем арық, бойы да аласа адам. Күйеуімнің бойы ұзын, шалбардың етегін қайырып киген. Бұны көріп бір жылап алдым. Қартайғанда тыныш өмір сүру әкеме бұйырмапты. Шешінбестен келініме барып екеуміз төбелестік. Аямай тұрып сазайын бердім ол қатынның. Әкемнің киімдерін, құжаттарын бірін қалдырмай үйіме әкеттім. Інім келсе оны да ұрып өлтіргім келді. Ол албасты ауылға болғанымен ішіп кеткен. Ішкен адамға не айтсаң да ұқпайды ғой. Әкемнің пенсиясын өзім алып, түскен ақшасына киімдерін алып жарқыратып киіндірдім. Өз үйімде тұрғасын сәлде болса ет жинағандай. Өз үйіне тамақты да жарытып ішпейді ғой. Әкем үшін қолдың сүтімен күніге шайын беремін. Байғұс әкем терлеп тепшіп бір марқайып қалады. Бір ай тұрды. Күйеуімнің ағыс сорлы екен. Бір айдан соң білдірді. Әкемнің пенсиясын алған соң сумаңдап, әкеңнің пенсиясын алдың ғой, жартысын маған бер. Үйде тегін тұра береме деп қарап тұр. Әй, сенің есің дұрыс па? Тұрса өз әкем. Пенсиясын әкемнің өзіне жұмсаймын. Сенің не шатағың бар? Ақшадан таршылық көріп жатсың ба деп ұрыстым. Сонда ол сорлы, енді сенің әкеңді бағуым қалып еді. Қанша ақша кетіп жатыр. Күнде сүтпен шай ішіп, тегін жатыр үйде. Болмаса кетсін өз үйіне, деп әлі бұрқылдап сөйлеп жатыр. Бар ашуымды шығарып аузыңды жап. Бақсам өз әкем, кеткің келсе бұл үйден өзің кет. Ертең картамды ауыстырып тастаймын. Енді саған айлығымды да ұстатпаймын деп ұрыстым. Негізі үй менің атымда еді. Бір жағдай болып құжаттар менің атыма өткен болатын. Сол үшін де күйеуіме ашыланып айтқан түрім ғой. Әйтпесе мына жасқа келіп ажырасу ойымда жоқ. Күйеуімнің сонда есептеп қалғаны болмаса, бұлай еш уақытта әйел ұрып, қол көтеріп көрген емес. Білмеймін, қартайып келеді. Бұл әдетін қоя алмады. Енді әкемнің пенсиясын пайдалану ұят қой. Онсыз да жармес келіні пайдаланып келді. Ал бізде ақша, тамақ жетеді. Аллаға шүкір. Тапқан табысымыз әр айға жетіп отыр. Сонда күйеуіме не жетпейді деп ашуланамын. Әкемнің 60 мың пенсиясының бәріне қымбат киім алып бердім. Көптен бері армандап жүрген жылы мәсісін киіп, бір қуанып қалды.
Әкемнің пенсиясын ала алмаған күйеуім сол күні тырысып бүрісіп шай тамаққа келмей жүрді. Әкем байғұс біртүрлі болып қалды. Күйеуімде ұят жоқ қой. Жақтырмағанын білдіріп есікті тарс жауып, әкем тамаққа шақырып жатса келмей, теледидар дауысын қатты ашып, маған ерегісіп жүрді. Ол аздай әкем естісін деп, әкең қашан қайтады үйіне? Сенен басқа бағатын ұлы бар, деп ашулана сөйлейтін болды. Байғұс әкем бәрін естіпті. Жұмыстан келсем, төсек орнын жинап, киімдерін алып, өз үйіне кеткен. Ашуланып күйеуіме бас салып айқайладым. Неге әкемді үйден қудың? Сенде өзі жүрек бар ма? Құдай бар болса, сенде қу тізеңді құшақтап, әкемнің күйін сенде кеш деп айқайлап үйден шығып кеттім. Үйге барсам, әкем өз бөлмесінде кірленген көрпені жамылып жатыр екен. Жанары суланған. Іштей бұл өмірден ерте кеткісі келіп жатқаны көрініп-ақ тұр. Әкешім-ау, неге кетіп қалдың деп құшақтап, бетінен сүйеп жатырмын. Қалқам, келдің бе? Қызым, сені жақсы көремін. Ата-ана алдындағы борышыңды өтеймін деп жүгіріп жүрсің. Бақытты бол, қызым. Әттең, ініңе сана бермеді. Кезінде еркелетіп өсірген өз кінәм. Алла маған осылай өмір сүруді жазыпты. Сол тағдырға көнемін. Мен үшін күйеу баламен ұрыспа. Тату бол, қалқам. Енді үйіне қайта ғой, деп көз жасын көрсеткісі келмей теріс қарап жатты. Салақ келінім қайда кеткені белгісіз. Қаңғудан үй көрмейді. Балаларын 6 оқитын қызға тастап кете береді. Әбден соған дағдыланған ол албасты. Інім болса үсті арақ сасып қуыс бөлмеде домаланып ұйқыны сойып жатыр. Еш уайымы жоқ, сорлы ғой, арағын ішкеніне мәз. Айналдырған бір ғана әкемді баға алмадым деп жаным ауырып кетеді. Ел сондай асқар-таудай әкеге зар болып жүргенде, мына біздер әкемізді қадірлей алмай жүрміз. Әкем сол күйі үйге келмеді. Өз үйінде бірде аш, бірде тоқ. Күнде әкеме бара да алмаймын. Ара-тұра соғып, анау-мынауын апарып беремін. Бәрі бір әкем күннен күнге солып барады. Оған қарап мен уайымдап жүрмін. Жақында ғана 50-дің біріне толдым. Ұл қыздарын тойлап берді. Қуанайын десем де әкемді ойлап қуана алмадым. Соңғы кездер мынадай ой келіп жүр. Қалада жұмыс көп. Сол жақтан пәтер алып, әкемді сол жақта өмір сүрсем, қалай болар екен? Балаларымның алды үйлі болған. Одан кейінгілері студент. Студент баламды сылтау етіп, пәтер жалдап, әкемді алдап апарып сол жақта бақсам деп армандап қоямын. Ең болмаса соңғы күндерін бақытты, тамағы тоқ болып өтсе екен деймін. Күйеуімді қойшы, сопа басы сопайып үйде отырсын. Осы ойымен әлі жүрмін.